Өз президентімізді сайлап алдық қой. Жаңа Қазақстан, жаңарған Қазақстан, әділетті Қазақстан, осы еліміздің ертеңі үшін, болашағы үшін, ұрпағымыз үшін, еліміз, жеріміз үшін мен ойлаймын, өзгертетін өзгерістер өте көп және біз оған ел тарапымыздан халқы ретінде оған өз көмегімізді қолымыздан келгенше жасауымыз, қолдауымыз қажет деп ойлаймын. Мал шаруашылығымен, ауыл шаруашылығымен ықылым заманнан бері айналысып келе жатқан халықпыз ғой. Осы ауыл шаруашылығын бір көтерсе, елге, жерге деген көңіл бөлсе деген ниетіміз бар. Сол жағынан біраз өзгерістер болатын шығар деген үмітіміз бар.